Сәлем, құрметті тоқмашы қыз-келіншектер, менің арнама тағы да қош келдіңіздер. Бүгін біз осы помпонның екінші жақ бөлігін жасайтын боламыз. Ол үшін бізге қайшы қажет болады, және осындай арнайы форма қажет болады. Мен бұл форманы өзім қолдан жасап алдым. Бұл қаймақтың шелегінің қақпағы. Бұл материалы жыртылмайтын болғаннан кейін осы материалдан жасадым. Енді біз формамызды мен қолдан жасап алғандықтан оның размерін қазір өлшейтін болсам 9 сантиметр болды. Ал мына жерінің размері, мінекей мына жерінің размері 3 сантиметр. Бұны сіздер дайын түрін алсаңыздар да болады. Дәл осы форманың дайын түрлері бар. Ендеше жібімізді осы формаға мына тесіктен арнайлап орап аламыз. Шікіргізіп орап аламыз. Жайлап шетінен бастап, бір шетінен бастап ораймыз. Және қалыңдата береміз ары қарай. Мен бұл помпонға екінші жіпті пайдаландым, яғни сары түсті жіп. Осы сары түсті жіпті екінші қапталына, бір жақ қапталына орап шығамыз. Қалыңдатып, орай береміз. Осылай, бір жағына қарай ораймыз. Мына жақ, орта жақ бөлігіне жай қатты қалың қылмай бір-бірден орап шығамыз. Осылайша өзімізге қажет мөлшерде орап аламыз. Кішкене қалыңда болған жақсы. Енді біздер бұны қиятын боламыз. Мына екі формадан. Және бұл помпонды ұстап тұратын, байлайтын бізге жіп қажет болады. Мен оны екі қабаттап алдым. Осындай жібімізді екі қабаттап дайындап қоямыз. Ұзындығы осы жоғада болады. Және мына дайындап алған формамызды, помпонымызды мына екі форманың ортасынан қайшының көмегімен қиып шығамыз. Астыңғы жағы бытырап кетпесін, жақсылап қолымызбен ұстап тұрамыз. Жібіміз шашылып кетпеу керек. Асықпай қия отырамыз. Осы кезде мына ортасына жіпті салып, екі форманың ортасын ашып, жібімізді салып аламыз. Мұқият қатты ұстап тұрғанымыз жақсы, өйткені жіптер шашылып кетуі мүмкін. Неге осылай, мына жерін, астыңғы жағын бас бармағымыздың көмегімен
Сылай ұстап тұрамыз. Және қайшымен қия отырып, біздер жайлап мұна жіпті жақында табереміз. Сылай жайлап жақында табереміз. Арғарай қиып шығамыз. Нашар жымызды жақсылап ұстап, қият осылай қиямыз. Мінекей біздер қиып болды. Мына жымызды енді жайлап кішкене ұзартып аламыз, тартып. Мына жағынан алып, на ортасын сәл ашып, кішкене тартып ұзартып аламыз да. Екінші жақ несімен қатты ұзын қылып да ұзартсақ болады. Мен осылай байлап тастайым екі шетін. Жақсылап қатты байлау керек. Екі-үш қайтара байласақ болады. Қатты тартуымыз керек біз, болмаса жіптеріміз шашылып кетуі мүмкін. Мінекей біздің ораған жүміз мына жерде тұр. Жәйлеп формамызды аламыз. Сылай формамызды алып тастаймыз. Мінекей ортасында ашып сылай тұрады. Мұны жақсылап бекіткеніміз дұрыс. Енді мына жерде артық жіптер тұр ғой, міне шығып тұрған, соның барлығын текстеп қиып шығамыз. Түсіп қалған жіптерін алып тастаймыз. Әуір жіптердің бәрін қиып шығамыз. Мына жердегілерді алып тастаймыз. Сылай түбінен ұстап тұрып, жайлап барлығын текстеп қиып шығамыз. Мінекей бізде помпонымыз дайын болды. Енді осыны шапкамыздың екінші жақ бөлігіне бекітетін боламыз. Жақсылап қарап, осылай ұстап тұрып, крючоктың, бізге крючок қажет болады. Осында крючоктың көмегімен, немесе ине алсаңыздар болады. Осылай кіргізіп, мына екінші бірінші жағын алдық қой, сонымен бірте қылып аламыз, қарап аламыз көзімізбен өлшеп. Осылай ішкі бетіне крючоктың көмегімен іліп аламыз жайлап. Мінекей мына жағында дәл солай іліп аламыз. Бірдей болуын қадағалаңыздар. Екінші екі жақ беті. Енді осы ішкі бетіне қаратып, неурокшін жіптен өткізіп жіберейік. Байлап тастаймыз. Жақсылап, мықтап байлау керек. Қатты нестеліп кетпесін мұжырлып. Және неурок жерлерден бір өткізіп,
тағы да байлап тастасақ болады. Бір-екі жерден өткіземіз. Яғни помпонымыз мықты тұру үшін. Екінші жақ жібінде өткізем мен. Солай байлап тастаймыз енді қайтадан. Артық жіпті қиып тастаймыз. Екі біздің шапкамыз толығымен дайын болды. Екі әдемі помпонымен, құлақшасымен, бауымен. Менмен бірге соңына дейін тоқығандарыңызға көп-көп рахмет. Сіздерден фотоотчет күтемін.